чиновниктердің армиясын кескен қысқартабыз. 2015 жылдағы шайлауда Қырғызстан партиясы ұшыл мәселені программасына кіргізіп, аның нәтижесінде чиновниктердің жалпы саны 1500 адамға чейін қысқартылды. Биылдағы фракция бір-бірін қайталаған мемлекеттік органдарды қысқарту талаптарын қоюда. Учурда мемлекеттік қызметкерлердің жалпы саны 18 мыңды түзеді. Бұл санды жоқ дегенде 2,5 есеге қысқарту керек. Нәтижесіз чиновниктерді қысқарту парақоршылықты жоюға жардам береді. Кооперативтер – бұл өлкенің айыл шаруасының келечегі. Іштеп жатқан айыл шарба кооперативтері 2006 жылға салыштырмалу 2019 жылы 2,5 есеге қысқарған. 2006 жылы 1240 кооператив қатталған. 2019 жылға қарата 472 айыл шарба кооперативі қаттуодын өткен. 7 кооператив 2019 жылы түзілген. Фермерлердің кооперативтерге берегеші айыл шарба продукциясын ири көлемді экспорттауға мүмкіншілік береді. Продукцияны сатуының толық қандуы тұтымын, жаңа дейқандарды жеңілдетілген насияның жаңы механизмімен қамсыз қылауыз. Жашыл экономика – бұл экономикалық көз қарандысыздықтың негізі. Қырғызстан партиясы заманбап, жоғырқы технологиялық, жаңа экологиялық ресурстарды пайдалануыны қолдойды. Бұл альтернативті энергияны, электроналарын жана жоғырқы экологиялық стандарттарға жоу берген қоғымдық транспорттарды кіргізуіні қамсыз қылауыз. Таштандыларды чығару көйгөйлерін чечу. Уруксатсыз таштанды төгөйчү жайлар, жана көйгөйлі таштанды полигондору өлкөнің жарандарын жана айлана чөйрөні уландыруда. Біз қалдықтарды натыжалу іштетуіні жана заманбап таштандыларды қайра іштетуючу заводторду ішке кіргізуіні қамсыз қылауыз. Турақчайға е болу ұқығу, әр бір жарандың ажыратылғыз ұқығу. Женгілдетілген шарттарменен құрылған турақчайларды социалдық ипотека жолменен сатып алу ұчырында, турақчайдың өз нарқын ерте төліп, пайызын кейін төлеуіні қамсыз қылауыз. Балаға сүйінші жөлік болын, 50 мың сомға чейін көтеріңіз. Қырғызстан партиясы 2015 жылы жаңы төрілген ымыркайға 50 мың сом жөлік бұл беруіні сұныш қылған. Андан кейін өкімет жаңы төрілген балаға 4 мың сом өлчемінде жөлік бұл беру мұйзамын қабыл алған. Қырғызстан партиясы жаңы төрілген ымыркайларға жөлік бұлды 50 мың сомға чейін көбейтуге әрекетін ұландады. Европаға жол ВСП+. 2016 жылдың 27 январында Европа Бірлігінің комиссиясының ВСП+ схемасының қолдануучу статусын Қырғыз Республикасына беру жөнінде тоқтаму күчіне кірді. Бирок Қырғыз өкмөті халықтың саны 508 миллион адамдан ашқан Европа биримдігіндегі 28 мемлекеттің рыногына жеңілдетілген шарттарда чығуыны толығыменен пайдаланбайды. ВСП+ чегінде Қырғыз товарларына берілген 6200 товардық позицияға бажы жеңілдіктері, товардың жалпы түрінің 66%, бажы алымдарының төмендөшінен ұламы бір топ үнемдегі алып келеді. Қырғызстан партиясының негізгі мақсаты евро биримдік өлкілеріні қырғыз товарларын экспорттоону ілгерілету, еларалық сода тұтымына интеграцияны күчету, ошондо эле өлкөнүн инвестициялық жағымдуулугун жана анын еларалық имиджин жоғорлату. Мұғалімдер менен дәрігерлердің татықтуу жашоосу біздің келечегибиздің ачкычы. Мұғалімдердің жана дәрігерлердің жалпы эмгегакысына болгон киреше салык 10% түзөт. Мұғалімдер менен дәрігерлерді киреше салыгы бойынша төлөмдөрдөн бошотобуз. Бул алардын айлыгын көтөрүп, пенсиянын өлчөмүнө таасир этпейт. Эл үчүн программасы жашоо турмушубуздагы көйгөйлөрдү чечүүнүн жолдорун камтыйт жана биздин өлкөнүн өнүгүү стратегиясын камсыз кыла алат.